Бұл Қызылордадағы аналар үйі. Тұрғындар сәбилер мен жалғызбасты аналар. Некесі жүкті болған, немесе күйеу тастап кеткен жас аналар барар жер болмаса осы мекенге келеді. Солардың бірі Бибігүл. Ол бірінші баласына жүкті кезінде күйеу тастап кеткен. Мен осындай бір жігітпен тұрватқан, бұрын үйлен ажырасқан, осы мен баратын жерім болмай осында келдім. Сөйтіп осында келіп босандым қызымды. Баратын жерім жоқ, сатуым жоқ, осындамын қазір. Қазір Қызылордадағы ана мен бала орталығында 16 жалғызбасты ана мекендейді. Олардың арасында 14 жастағы бойжеткен де бар. Аналардың барлығы сәбилері 1,5 жасқа толғанға дейін осы жерде тұрады. Аналар үйінің жұмысының мақсаты жетім балаларды болдырмау. Тастанды балалардың болмауы. Біздің мысалы бүкіл Қазақстанға белгілі болып жатыр, өздерің біліп жатқан шығарсыздар, мысалы басқа қалаларда балаларды көшеге тастап, туалеттерге тастаған жағдайлар бізде көп болып жатыр. Сондай жағдайларды болдырмаудың арқасында осындай аналар үйінің ашылу себебі. Бүгінде Қазақстанда 20-дан астам ана мен бала орталығы бар. Олардың жылдық бюджеті 20-25 миллион теңге шамасында. Қаражатты демеушілер аударады. Руслан Меделбек, Оңғар Саймасаев, Азаттық ТВ.